Спортқа карантин кедергі емес. Шығыс қазақстандық жаттықтырушылар өз спортшыларының формасын сақтап, оларға қолдау көрсету үшін онлайн режимде тапсырмалар беруде. Тіпті бұдан бөлек өлкеде қазір гір көтеруден облыстық турнир өтіп, нәтижесі қорытындыланып жатыр. Ал Ольга Рыпакова бастаған олимпиада чемпиондары мен жүлделі спорт саңлақтары да пандемиядан кейінгі сайыстарға әзірліктерін бастап кетті. Гердің салмағы 24 килограмм, қыздырының жаттығы ол кеудеге алу. Кеттік. Әділ Абдығалиев балалармен жасөспірімдер спорт мектебі тәрбиеленушілерін гіртасын көтеруге баулиды. Карантин режимі енгізілгелі бері спортшы қол қусырып қарап отырмай, шәкірттеріне тікелей эфирде білгенін үйретіп жатыр. Айтуынша, дәл осы гір спорты үйдің ішінде дайындалуға өте ыңғайлы, сондықтан төтенше жағдайды сылдауратып, салғырт суға болмайды, дейді ол. Жаттығудан бөлек ол қазір осы сайыс түрінен өтіп жатқан аймақтық алғашқы онлайн чемпионаттың төрешісі. Жақсы, дайынсың ба? Әр спортшының 5 минут уақыты бар. Осы аралықтағы оның әр бір қимылы онлайн қосып тұрған ұялы телефон камерасының назарында. 10 секунд. 5 секунд. 80. Все, время. Осылайша мінекей әр сәтте экранның ар жағындағы жігіт осы чемпионаттың қола жүлдесін жеңіп алды. Әр спортшы өзі WhatsApp бойынша онлайн режим шығып, бізге өз өнерлерін көрсетіп, біз сол көтерген нәтижелерін есептеп, сонан кейін хаттамаға түсіріп, сол бойынша толық қорытындысын шығарып, сонан кейін осы карантин біткеннен кейін Шығыс Қазақстан облысының дене шынықтыру және спорт басқармасының марапаттарына ие болады. Жалпы спортшылардың саны 110 адам. Бұл біз үшін өте жақсы үлкен нәтиже. Жеңіл атлеттерде өз бабында, мәселен, биіктікке секіруде Стамбулда өткен халықаралық дода чемпионы Азия ойындарының қола жүлдегері Надежда Дубовицкая да қызу дайындықта. Мақсаты болашақта олимпиадаға қатысып, ел байрағын асқақтату. Әрине, дүбірлі сайыстар болады. Одан үміт үзген жоқпыз. Жақында бұл індеттің беті қайтады деп сенемін. Сондықтан өте қысқа мерзім ішінде карантиннен кейін болатын жарысқа әзір болуымыз керек. Олимпиада чемпионы Ольга Рыпакова да белсенді мессенджерлер арқылы жаттығуларын жариялап жүр. Ол оқшаулануды тиімді бір мүмкіндік ретінде қабылдапты. Приходится вникать. Ол қызыммен бірге қашықтықтан оқып жатырмыз деуге болады. Бұл да қиын шаруа екен. Сондықтан мектеп бағдарламасын еске түсіруге тура келді. Қазір барынша үй шаруасына көп көңіл бөлетін болдым. Интеллектуалды ойын шеберлері де білімдерін шыңдауда. Өйткені өлкедегі онлайн сайыстарды алдымен шахматшылар мен тоғызқұмалақшылар бастап берген еді. Бұған дейін біз өткізген уақытта бұншалықты көп қатысушы болады деп есептемеген едік. Алайда қатысушылар көпті болды және шара өткеннен кейін тағы да қатысушылар хабарласып қатысайық дегендер болды. Оның барлығы аудан қалалардың тұрғындары ғана емес, көбінесе аудандардан жақсы қатысып жатыр. Жақында спортшылар үшін тағы да бір мүмкіндік туып тұр. Өйткені коронавирус тоқта деген ұранмен түрлі онлайн турнирлер өткізу жоспарланды. Эльмира Ахметова, Аслан Төлепов, Өскемен, хабар 24.